Алла Тағала айтады: өзіңді таңнан кешке шейін Алланы еске түсіретін, тек бір Алла деп қимылдай алатын адамдардың жанында нәпсіңді сабырлыққа шақыр, солармен отыр бірге дейді. Намазын бүтін, Құдайын ұмытпаған адамды дос тұтыңыз. Және қандай жақсымын десе де, Құдайды танымаған адамнан қашыңыз. Сонда осы өмірде сіз дұрыс дос таңдайсыз, дұрыс араласатын орта таңдайсыз. Қанша жігіттер бар, мен білемін, басында намаз оқыды, ораза тұтты, керемет болып жүрді да, тастап кетті. Неден? Көпшілік адамның себебі араласқан, қоршаған ортасынан. Қоршаған ортасы Құдайдан шет адамдар, қоршаған ортасы Алланы танымайтын адамдар. Сол үшін ол да Құдайдан ұзақтап